Ашық жүйесінде вакцина алған тұрғындар жасыл түсті мәртебеге ие болады. Ол туралы көліктегі санитарлы эпидемиологиялық бақылау департаментінің басшысы Жанар Оразалина мәлімдеді. Сонымен қатар, қосымшаға енгізілген ақпараттар арнайы қызметтерге берілмейтіні белгілі болды. Вирус жұқтырғандармен байланыста болған адамдардың мәліметтері тек санитарлық дәрігерлерге ғана жолданады. Никто не может пользоваться персональными данными. Басқа ешқайда жіберілмейді. Өз өкілеттіліктер аясында тек медицина мамандары ғана бұл деректерді көре алады. Барлығы заңға сәйкес болады. Біз ең алдымен заңға сүйенеміз. Заң қаулыдан жоғары. Ал онда ешкім жеке деректерді пайдалана алмайды деп айтылған. Дербес деректер сотқа дейінгі тергеу сот шешімі болған жағдайда ғана ұсынылуы мүмкін. Айта кету керек, бүгінгі күні қосымшаны 1 миллионнан астам пайдаланушы жүктеп алған. Барлық өңірде жобаға 5035 нысан тіркелген. Алдағы уақытта лотерея мен букмекер кеңселері ашық жүйесіне енгізілуі мүмкін. Караоке нысандарына да жоба тестік режимде қосылып жатыр. Ал ашық қосымшасында жасыл түсті мәртебесі бар азаматтар шетелден келген жағдайда да ПТР тест тапсырмауына болады. 12 сәуірден бастап 1750-ге жуық қызыл түсті, 1300-ге жуық сары түсті статусы бар жолаушы тіркелген. Бұл ретте қызыл немесе сары түсті мәртебесі анықталып, ұшуға жіберілмеген жолаушыларға әуе компаниясы билет құнын толықтай өтейді. Ашық қосымшасы арқылы әуежайға кіру талаптарын енгізілгеніне 2 күн болды. Осы 2 күннің ішінде 9943 жолаушы тексерілді. Олардың ішінен 9 адамнан сары түсті мәртебе байқалды, 8 адамнан қызыл түсті мәртебе анықталды. Алгоритмге сәйкес қызыл түсті бар жолаушылар оқшалаунып жедел жәрдем шақырылады.